Сәлем алейкум, құрметті серіктестер, бұл UAE TV студияда Украина хабарлары бүгін декабрьдің 24-ы салы күні. Русия Юқары Мәхкемесі 5 қырым татарының апис мүддетіні 6 айға қысқартты. Үкім бақып чықалған соң, бөле Хизбу Тахрир давасының мөбеслері өмімен 65 бұчық ел аписте қалажақ. Ән чоқ 16 бұчық елға Теймур Абдуллаев мәхкем әтілді. Дава мөбеслерінің мәхкеме отырышына кетір меделер олар Таганрог тағиқат тефқиф ханясынден видео бағы вастасынен іштірак әтті. Мәхкеме отырышында Европа бірлігі Козеті жілері, Америка әлчілігінің векелері ве Украина консулы болынды. Мәхкеме бинасы янында адетінде журналистлер, фуалер ве сой соплар топлашты. Приехали для того, чтобы увидеть эту справедливость. Біз адалетіні көрмек үшін келмедік. Оларыны ве оларының құранталарыны дестеклемек үшін келдік. Бұ 4 ел ішінде кечкен адеселерінің қабыл етмеген халыққа басқыдыр. То, что происходит в Крыму, это... Қырымда олғанына садыже ақсылықнен адландырмаға мүмкін бұтынлей. Қанулар бозула, халқарау құқ бозула. Донбасста бір украинаскері яраланды, оны көчуде госпитальге кетірділер. Бұқта Мудафан әзірлігінің матбуат қызметі білдірді. Яны күн башланғанынен ішгәлжелер тыншылық режиміні 6 кере бозды. Душман Минск қалашмаларында ясақ әтілген селяны қуланды. Шо жүмледен мина топулары атеші астында Новолуганске ве Светлодарске маеджелері қалды, украинаскерлері жевап оларақ пияде селяларыны қуланды. Киев мәхкемесі журналист Павел Шереметнің өлдіруінен қабатланылған Юлия Кузьменконың тефқиф әтілуіне қарашы берілген истинав шекаятыны бақа. Имая тарафы сынырлав тәдбіранын деніштірілуіні істей Кузьменко үшін кефіл олмаға 37 кеші азар. Башланғыч мәхкеменің қарарына көре Кузьменко февральның 8-іне же тефқифлі қалмақ керек. Адвокатлар истинав шекаятыны декабрьнің 18-інде берді. Истинав мәхкемесінің бірінші отырышы декабрьнің 20-сінде олмақ керек еді. Ама қабатлы авторафы келмегені үшін башқа күнге қалдырылды. Журналист Павел Шеремет 2016 сенесі июльнің 20-сінде Киевнің мәркезінде Богдан Хмельницкий ве Иван Франко соғақлары чатышмасында машина патлавы нәтижесінде әлі ақылды. Машинасы қолнен ясалған патлайджи маддейнен патлатылды. Қанун құрудылар Озберген вақаның бірқач версиясыны көзде тұта. Зенат фалеті яда Русия изі. Он күневелсі есе қанун құрудылар шүбелі сайылған 5 кешіні яқалады. Тақиқат чалғыджы ве аскер Андрей Антоненко ве гонулі Юлия Кузьменконы ижрадже деп сая. Украина үкіметі ішгәл әтілген Қырым әлі мемурий сыныр кечевіні садылештірді. Сөз Украинада оқуған 14-16 яшына жи балалар ақында кеті. Әвел балалар сыныры кечмек үшін мұтлаққа ана бабаларынен бірабер олмақ керек әді. НДДН талебелер ве студентлер Украина яда четел паспортынен кірыш-чықыш еқлав кечетіні өзлері кечіп олажақ. USS Ross Америка эскадрон мина ташиджесі Одесса Денис Лиманына кірді. Қойы туман олғанына бақмадан Америка бірлешкен дәвлетлері, арби Денис құветлері ракеты кемесі іскелеге янашты бусене давамында халқара іш бірліктің кенлештіруі ве НАТО мемлекетлерінен ортақ мүнәсібетлерінің артырылуы чәрчевесінде Украинаға секіз кере келді. Эскадрон мина ташиджесі гарпун сынфының кемелерге қаршы ракеталар арынен ве қанатлы тамагавкаларынен селяланған. Галапагос адаларында февкуляде вазиет әкі бұчық бен литрге яқын дизель яқытынен баржа қазаға оғырғаны үшін ілян әтілді. Баржа декабрьнің 22-сінде Сан-Кристобаль адалары янында үстіне көтереджі кран тұшкен сон суға батты. Экипаж азалары құртылып олды, бір кеші яраланды. Адаларының топрақларында ерлешкен мили парк қадимлері білдіргеніне көре, қаза юз берген ерді құруыджы сетлер қойылған. Бұнен бірабері нефтіні суырмақ үшін абсорбентлер қоланыла, Галапагос адалары 1987 сенесінде башлап уникаль табиат объектлері үшін ЮНЕСКО дүния мирасына кірсетілді.
Вифлеемден дунья алевы элеры мевзелерде оны Луганск велетлерінде аскерлерге пласт Украины милий скаут эшкелятынын темсельжелері кетірді. Бұақта бірлешкен куветлерінін матбуат хызметі хабер әті. Вифлеем алевы турлю болюклерінін аскерлеріне берілді болееті пластунлар аскерлеріні яны еліве милят байрамынен хайрлады. Ерлі сәкенлерді лампат яда чырақ Яқып әвлеріне алев кетірді. Пластунларының айтқанына көре акцияның әсас мақсады адамларыны бірлештірмек. 6 yıldan berli plastunlar Ukrayn silahlı kuvvetlerinin mevzilerine JBG ve JB yanında yerleşken şehirlerge Wiflame'den ateş getirerler. Böyleliknen biz arbi vazifelerini becergen korucularımız Milad Bayramı kelgeni duysunlar dep istedik. Bu ateşin sıcağı bizim askerlerimizin yüreklerini ve canlarını kızdırmak gerek. Бізде чоқ динді адамлар бар ве олар үшін Wiflame'den ateşini өз сұфраларында яқмақ пек мұйымдыр. Бориспіл халқыра авалиманы бұл сәне ішінде 15 миллион же елжісіні қаршылады. Болі етіп Украинаны баш авалиманында елжілар ақыманың яны рекордыны қырды. Кешкен сәне авалиманы 12 миллиондан зияді елжіні қабул етті ве елады. Юбилей елжі Киев сәкені 5-інші сыныфны талебесі Арсений Смоляр олды. О Ташкентке учайды, оның үшін керчек бір сюрприз олды. Арсений шашып қалды, чүнке боле диқатының мәркезінде олажағыны беклемеді. Мен үшін бұпек бекленілмеген олды. Бізім янымызға келділер, вен насылдыр чекім керек олғанына қында айттылар. Сонғыра есе біз учаққа веққайд етілмеге кетеджегімізні. Сон біз бизнес классын учаджағымызны деділер. Мен қардашымнен бабыма Милад байрамына кетейдім. Біз өз мақсадымызға адым-адым яқынлашамыз. Бұл 5 жыл ішінде біздің ватандашларымыздың авиамобильдігіні үксектілмектір. Шымды бұл 5%-дан біраз зияде. Біздің мақсадымыз 15%. Яғни R6 Украин, МТШ, М3 ава йолдарынан қолданмақ керек. Құрметлі серіжелері, бұл дақиқаға бұл сон кехабарымызды да дачу хабарларына сізлер UATV.UA сайтымызда оқи білесіңіз. UATV-лі олыңыз ұсыңызге мұқа айталыңыз, сақлықнен қалыңыз, ярынға қадар иншалақ құрышкенде.